Мансабында бірде бір рет жеңіліп көрмеген қазақстандық аралас жекпе-жек шебері Шавкат Рахмонов кезекті қарсыласы белгілі болды. Ол Абу-Дабидегі UFC 294 турнирінде америкалық Билал Мухаммадпен кездеседі. Жекпе-жек 21 қазанға жоспарланған. Билал Мухаммад MMA-дегі 25 жекпе-жегін өткізіп үлгерген. Оның 22-сінде жеңіске жеткен. Ал Шавкат Рахмонов 17 кездесуінің бәрінде жеңімпаз атанған. UFC-дің жартылай орта салмақтағы рейтингінде Шавкат Рахмонов 6-шы, Билал Мухаммад 3-ші орында тұр.